Оралда облыстық ұлттық мектеп лигасы басталды. Дәстүрлі додада 5-6 сынып оқушылары спорттың бірнеше түрінен сынға түсуде. Тартысты жарысты тілшеде тамашалады. Оқушы қыздар арасында жалауын көтерген ұлттық лига жарысына 5-6 сынып шәкірттері өзара бақсына суды. Мектеп лигасы облыстық волейбол додасына Жаңақала аудандық жалпы орта білім беретін мектептің қыздар командасы алғашқылардың бірі болып алаңға шықты. Өз аудандарының намысын қорғауға келген командалар жергілікті жерде бірінші орын алған жас спортшылар. Жаңақалалық волейбол қыздар командасы солардың бірі. Біздерде ауданымызда үлкен іріктеу өтті, осы лигаға байланысты футболдан, волейболдан, спорттың барлық түрінен. Сол іріктеуден өткен команда болып бірінші орын алып осы неге жарысқа келіп тұрмыз. Мында да жақсы жарыстар өтіп жатыр. Бүгін бірінші ойын, кеше келіп осында жатып, бүгін ойынға келіп жатырық. Қарсыластарымыз жақсы шалпы. 5-6 сынып оқушы қыздар арасындағы волейбол бірден тартысты басталды. Өйткені облыстық сайысқа келген 9 командада өз аудандарда жеңімпаз атанғандар. Сондықтан ойын деңгейлері де көңіл қуантады. Мектепте оқушылар арасында волейболға деген қызығушылық өте жоғары. Қазір шыны керек деңгейі де жоғары. Оқушылардың жақсы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Қызығушылық жақсы. Екі күнге созылған жарыс қорытындысында жүлдегерлер анықталады. Жеңімпаз команда республикалық ұлттық лига жарысына жолдама алатын болады. Ұлықпан Елеу, Асланбек Саламатов, Али Канисказиев, Ақжайық ақпарат.